Ақтөбе кәсіпкерлік үшін қолайлы өңір, шағын және орта бизнесті дамыту үшін мүмкіндігі зор. Ауданы 200 гектар болатын Ақтөбе индустриалдық аймағы бар. Шетел инвесторларымен ынтымақтастық орнатыла бастады. Инвесторларға қызмет көрсету орталығы да бар. Бизнес-форумда ашқан облыс әкімі Бердібек Сапарбаев израильдік кәсіпкерлерді бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Ақтөбеге медицина кластерін дамыту жұмысы тапсырылған соң өңірде жаңа медициналық емдеу орындары салына бастады. Өткен жыл түрік кәсіпкерлерінің қатысуымен мемлекеттік жекеменшік серіктестіктің аясында қалалық жедел жәрдем бекетінің құрылысы басталып, арнайы көліктер жеткізілді. Ақтөбеде құс фабрикасы болғанымен күркетауық етін өңдейтін зауыт жоқ. Ақтөбелік кәсіпкерлер бұл істі қолға алуға дайын. Жобалық сметалық құжаттарды әзір. Ал израильдік Нитофим компаниясы оңтүстік Қазақстан облысындағы күркетауық етін өндіретін Ордабасы құс серіктестігімен жұмыс істеген, қажетті құрылғыларды жеткізген. Форум барысында дәл осындай фабриканы Ақтөбеден ашу ұсынысы жасалды. Бүгінгі шараға Израиль медициналық орталығының өкілдері де келді. Олар ақтөбелік дәрігерлермен бірлесе күрделі оталар жасап, тәжірибе алмасуға дайын. Қазір мына Израильдағы біздің әріптестерімізбен біздер мына жедел медициналық көмек ауруханасының хирургиялық корпусын және халықаралық стандарттарға сай қабылдау бөлімін триаж жүйесі бойынша салу сұрағын соны талқылап шешіп жатырмыз. Алдағы уақытта осы форумнан кейін осында арнайы мамандары келді, осы сұрақты талқыланып шешім табу керек. Бизнес-форумға Израиль мемлекетінің Қазақстан Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі Михаил Бродский арнайы келді. Тараптар мемлекеттік жеке серіктестік аясында медицина, жылыжай бизнесі мен ауыл шаруашылығы саласында бірлесе жұмыстар атқармақ. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.